Автоураган жүйесі іске қосылғалы өңірде құқық бұзушылықты тіркеу жүйесі автоматтандырылды. Тәртіп сақшылары бұрынғыдай жол ережесін бұзған көлікті тоқтатып әуре болмайды. Жыл басынан бері 600 мыңнан астам бұзушылық тіркелді. Айыппұл да артты. Жүргізушіге хаттама толтыру үшін небәрі 3 секунд жеткілікті. Тақырыпты тілші тарқатады. Ақтөбелік полицейлер автоураганның көмегімен жыл басынан бері 600 мыңнан астам құқық бұзушылықты анықтаған. Тәртіп сақшылардың айтуынша жол ережесін бұзатындардың басым бөлігі жылдамдықты асыратындар. Айта кетейік, қазір өңірде 15 автоураган бар. Олардың жетеуі қала ішінде тәртіпті қадағаласа, қалғаны республикалық маңызы бар трассаларды бақылайды. Автоураган кешенді құрылғысы 15 автокөлік қолданыста. Қолданысқа ең алдымен 2022 жылы қолданысқа енгізілген аппаратта бағдарламалық кешен автоураган құқық бұзушылықтың 16 түрін анықтайды. Оның басы айта кететін болса, бұрын соңды жүргізу құқығынан айырылған автокөліктерді және де сақтандыру полисі жасалмаған, жеке басы анықталмаған автокөліктерді және де ең басы айта кететініміз ол жылдамдықты анықтайды. Патрульдік көлікке орнатылған 6 бейнебақылау камерасы бірде-бір бұзушылықты назардан тыс қалдырмайды. Жылдамдықты асырғанды төленбеген айыппұл немесе іздеудегі көлікті байқаса дереу базаға енгізіледі. Осылайша бір тәуліктің ішінде жүргізушіге хабарлама жіберіледі. Автоураган МС ақпаратты бағдарламалық кешенінде 6 камера орналасқан. Ол жаңа айта кеткенімде 360 градусты аумақты қамтиды. Бірінші камера бұл жылдамдығы өлшеуші, радарлық камера ол есептеледі. Екінші камера, алтыншы камера, оң жақ, сол жақ, арт жақ, сол жақ қапталы, оң жақ қапталы. Барлығы аумақты қамтиды. Және де бұл жерде жылдамдығы өлшеуші құралды. Өз қолымызбен настройка жасауымызға болады, бағдарламауымызға болады. Мінекей 20 сағат, 30 сағат, жылдамдық 40 километр сағат. Жыл басынан бері автоураганның көмегімен анықталған құқық бұзушылықтан ақтөбелік жүргізушілер 900 миллион теңгеден астам айыппұл арқалаған. Оның 600 миллион теңгеден астамы өндірілді. Эльмира Көшекбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.